Musulmanдарга дүниелеріне де, ақыреттеріне де пайдасы жоқ мәселелерде жауап беру талап етілмейді. Егер бұл сұрақтың жауабы не дүние, не ақырет пайдасы болса, егер сұрақ шарғи болса, егер сахабалар осы сұрақты қою арқылы өздеріне пайдалы білім алған болса, өздерінен кейінгі мұсылмандарға осы нәрсені ұстан деп айтқан болса, біз бұл жолда ислам жолы деп санай отырып, осы салихтардың ісін жалғастырамыз. Бұл салиқалы адамдар кейбір нәрселер, кейбір сұрақтар, кейбір тақырыптармен өмірін өткізбеген, ешбір дүниеде пайдасы жоқ мәселелермен. Дүниеде шынымен де ешқандай пайдасы жоқ. Ал ақыретте десе, ақыретіңді көркейтетінін, немесе жаннатқа кіруге себеп болатынын, немесе ақыретте Алла берген нығметке бөленесің деп білуге пайдасы бар десе, бұл жайында шариғаттан нақты мәліметте үндеу де жоқ. Бірақ бар күш қуатын соған жұмсайтын, сөйтіп өмірін өткізетіндерге айтамыз, Алла елшісінің, оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, сүннетінде және сахабаларының шынайы жолын ұстанған момынды момын ететін тақырыптар емес. Егер сізге сондай сұрақ қойылса, жауап бермеңіз, ең дұрысы. Алла біледі, Алла хабарын берсе, біз тек оны растаймыз деп айтып қойыңыз болды. Құран аяттарында анық хадис келтіріліп, бұл жерде Аллахтың маканы бар екенін көрсетсе, дәлелі қатаи болса, я растаймыз деп қойыңыз болды. Дәлелі көрсетпесе, мейлі аға басқа жұмысыңызды істей беріңіз, Алла сізге тура жолды көрсетсін деп қойыңыз болды. Онымен айтысып, тартысып, осы сұраққа ізденіп, біреуді біреу осы сұрақта жеңсе, бірдеңе ұтатын, сауапқа ие болатын мәселе емес. Бірақ көп мұсылмандардың күш қуаттары, білімдері, өмірлері бүгінгі күнде майда шүйде. Яғни майда шүйде деп жатқаным, яғни ешбір исламға пайда әкелмейтін, сондай-ақ оның дүниесін жақсартпайтын, сондай-ақ мұсылманға ешбір пайда әкелмейтін, не бір ақыретінің игілігі үшін пайдасыз диспуттардың кесірінен айлар бойы, жылдар бойы бір-бірін дұшпан сияқты жаман көріп, тіпті бір-бірін кәпір қылып, бір-бірінен жүз өгіріп жатқан уақытында, бірінші қибламыз болған Мәсжидул Ақсада аналарымызды зорлап жатса, бұл кәпірлер, басшыларымыз қара халықты қинап жатқан уақытында онымен жұмысы жоқ. Бірақ мына жақта Алла қай жерде деп, оны табу үшін бір-бірімен таласып жатқан мұсылмандарды көрсе, егер бұрынғы сахабалар тіріліп келсе, сендерді бұл ахуалдарыңды көріп, Омарға ұқсаған сахабалар сендердің ақиқат айтпаған тілдеріңді кесіп тастайтын еді. Өйткені бізге дінді үйреткен Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам мен оның сахабалары дінді бізге жеткізді. Олар мұндай бос сөзбен, пайдасыз сөзбен еш қашан дауласпаған. Сондықтан Аллах оларға хикмет берді. Мен кімге хикмет берсем, олар үлкен нығметтерге қол жеткізіпті деп Алла Тағала Құранда айтқан. Расында Аллах бізге осы нығметпен нәсіп етсін. Және Аллах мұндай пайдасыз істерге бізді де, сондай мәселелермен өмірімізді, бар тапқан білімімізді, тек сондай нәрселермен өткізіп жіберуімізді, бізді сондай ахуалдан, сондай нәрседен сақтасын.